Исәнмесе Турдан туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгел Бәдрединова бүгін программада. Олар Татарстан ғұрурлығы. Қазан Кремлінді президент дәулет бөлекләрі тапшырды. Татарстан Республикасының фидаққар қызмет үшін медалі білен Бүйік Ватан соғышы ветераны Маликова Фирдәуіс Мүхәррәм қызы бөлекленді. Тантананы Феризе Мәжитова күзетті. Үлкендерге хұрмет, ветеранларға дан. Соғыштыны ұзы дүнияға, ұзы үйбізге өмәт үлтенісілі кетірген күшілерге біздің хұрметіміздің бір білгісі. Жиңу күнін яқын айтып бүгін Қазанда нендей шаралар өтті? Шылпан Қасымова көрсетуінде. Ауылдан күйме білен шығалар. Ну, легче, наверное же, дорога тогда хотя бы сделать бы. Көпірні көміп кеткен Зия елғасы қошан өз халетіне қойтар. Айгел Бәдрединова репортажында. Түбелеріне қойырып отқан машиналар еншілі. Бік күшілі зиян келдірінді Тұрғанстанын кеда тұрған машиналарға. Озына қойда дауыл тағын нинди зиян салған. Гүзел Алима білішті. Қызмет үшінде, соғыштағы қоқарманлық үшінде медальлер бірі құрыштан қойыла. Бүгін Қазан Кремлінің туп сарайында президент Рүстем Мінеханов Бүйік Ватан соғышы ветеранлары, бәрілішілерді қатнашушылар, түрлі хүнер иелері, Россия хәм Татарстанның дәулет бөлеклерін топшырды. 44 шәхіс қызмет алдынғысы есімін ерді. Президент республиканың тұтырқлы үсішінде әр қойсының үлішін ойырын белгілеп өтті. Бейрам алды тантанасынан Фәйрүзе Мәжитова. Сарайы, патриотик рухтағы мұңнар тантанаға келген һәр кімнің көкірегінде Георгий тасмасы. 9 май алдынан Кремльде бейрем мұхиты. Бірінші бөлекләр де ветераннарға. Зал оларына оя көре басып олқышлый. Республика алдындағы қозанышлары үшін ветераннар бірлігі рейсі 1 майда 90 яшын тұтырған Әхәт Юлашев дуслық ордені алды. Әлігі дәрежәлі бөлекні мен біздің ветераннар бірлігі яулаған оңышлар үшін алам. Ол әлі биік жеңінің 73 жыл толған күндерде берілі. Бұл икілетті естелікті. Татарстан алдындағы қозанышлары үшін орден медальләріне Бүйік Ватан соғышы фронтовиклары Юрий Шастин белән Абдулвахид Шәмсетдинов та ие болды. Олар Курск бәрелешінде қатнашқан. Белоруссия, Польшаны фашистлардан азат еткен. Армиядан қайтқаннан соң комбайнға кірдім. Неге ұмтылысқа кірдім? 30 жыл комбайнда іштім. 30 жыл дәуірінде енді әр жылына алтын ұрыларын алып келдім, бүйік бөлекләр алдым. За заслуги в области строительства... Игінші механизаторлар, нефтчілер, табиблар, артистлар, иктисадшы, энергетиклар, мәдәният хызмәткәрләре. Исемліктәгі 26 кіші бүгін үз өлкәләріндәгі иң яхшы деп белгіләнеп, Татарстанның от қозанған белгіші исеменен лайық болды. Орлықшылық бойынша иң әйбәт орлықлар, юғары репродукторлықлар, хәм яңа сортлар белән шөгыльләнү безнең төп бурычыбыз булып тора, хәм ул бүгенге урожайның нигезе булып тора. Укытучылар үзләренең укучыларын хөрмәт итәргә, аларга шәхес буларак якын килеп эшләргә. Үзешне яратырга кирәк. Яраткач бердәнсе була. Полякову Вадиму Владимировичу. Залда бүгін ешлер де бар. Абу-Дабида узған ішші хүнерлер. World Skills чемпионаты женгүшісі Вадим Поляков Россия президентінің рахмет хоты білен бүлекленді. Дәулет бүлегіне ие болу үшін еш мүхім түгіл, өз ішіңе тұғыры болу шарт. Арабызды ешевші геройлар көп милетлі халқымызның батырлығы өрнеге. Елі біз ішін ең ауыр вақытта аның өсешіне зұр үлішкірткен кішілерге олы рахметіні жеткерем. Тантана ақырында көмек фото. Ешлеріні зұр жеңілерге елхамландырып, бейкліклерге әйдеп тұрсын, әветеранларға қадірлі істелік болып қолсын үшін. Фәйрүзе Мәжитова, Ильшат Мұхаммәтов, Яңағаздар каналы. Бейік жеңу күні яқынлашуыңайынан республика көлемінде ветераннар үшін түрлі шаралар кірілі. Бүгін Қазандағына да шундай бірнеше тантана өтті. Парк скверлар мәдәният йұртларында соғыш һәм хызмет ветераннарын хөрмәтлейлер. Шуларның қойбірлерінде Шылпан Қасымова да болды. Гармонның мұңлы таушы ветераннарына жырлатты да илатты да бүгін. Соғыш жыры жырлары от ішінде күрешушілер ішінде, тылда қызмет етушілер ішінде әр уақыт юаныш бола. Ветераннар ұйымында бүгін Бүйік Ватан соғышы ветераннары, тыл қызметкерлері хатирелерін яңартты. Александр Малов озған ел Германияға барған, өзі болған һәм қызыл армияшілер қан құйған орындарын еріп шыға, шешәкләр сала. Ғұмыр бойы көңілін тырнаған, соғышта ятып қалған қардәшләр алдындағы борышын өтей. Совесть моя перед ними чиста. Я сделал, что мне нашептывает по ночам павшие мои однополчане. Күннен-күн оларын саны кеймей. Бик нық кеймей. Хазір мына
фронтта мылтык тотып, автомат тотып курашкан кишилер, алар 1500-дан артыгыраак кана. Медицина клиентында сәләмәтлек саклау өлкәсе ветераннары ишендә тантаналы шара үтте. Биредә укучы студентлар концерт программасы әзерләгән. Сәләмәтлек саклау министры Марат Садыков аларга рәхмәт сүзләре җиткерде. Святая память тем, которые отдали свои жизни для того, чтобы у нас было наше будущее и свобода. Татьяна Емелина кулына диплом алу белән сугышка җибәрелә. Ул ясаган операцияләр меңләгән яралы солдатның гомерен саклап калырга булыша. Үзе дә исән-сау әйләнеп кайта. Башкалабызның Урицкий паркында да бәйрәм чаралары үтте. Сугыш кырында ятып калганнар истәлегенә Дон һәйкәленә шешәкләр салынды. Аларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Мәктәп укучылары каһарманнар портретларын да алып килгән. Ветераннарның күзендә бәхет яшьләре, аларга рәхмәт сүзләрен бүген махсус тукмагай да язып аңлатырга мөмкин иде. Нас осталось вещь вот единицы. Спасибо, что не забываете. Шулпан Касымова, Ринат Сафин, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Язгы кырышларына республика буенча сыңарып кырышлар димәк эшне уйышкан тесте алып барырга кирәк. Бүген аның барышы белән президент Рөстәм Миңнеханов бер юлы 3 район мисалында танышты. Койбышта сөрелекләрнең гомуми мәйданы 56,4 мең гектар тәшкил итә. Бертеклеләргә 27,7 мең гектар бирелгән. Татарстан президенты апас кырларында да булды. Анда 209 трактор, 50 шәшү техникасы эшкә җигелгән. Бу районында хуҗалыклар җитәкчеләре, инвесторлар һәм җирлекләре башлыклары белән очрашуда да президент быелгы шәшү мәсьәләләре хакында фикер алышты. Түбәләрне койырып аткан автомобильләргә зыян салган йортларны утсыз калдырган республиканың көньяк-көнчыгыш районнарында табигать бәле казасы китергән зыянның күләмен ачыклыйлар. Азнакайда секундына 20 метр тизлектә җил белән яшенле яңгыр булып уза. Утлы төнлә биргәннәр районда хәбәрчеләребездә булып кайтты. Республиканың көньяк-көнчыгышында матур көннәр узак сөендерми 25 градус җылы урына көчле җил һәм яшенле яңгыр килә үзенең бәле казалары белән. Халык давыл кытырганны видеорегистраторга төшергән бер бина түбәсе 5 автомобильгә зыян сала. Көчле җилгә диварның бер ягы да түзмәгән. Кирпечләр машина өстенә үк килеп төшә. Безнеке, үзебезнеке где-то 30 квадрат метр тирәсе генә. Менә шул бөтен җирдә менә шул Сабакатикна сервис предприятиесының түбәсеннән алып аткан калайлар инде монда. Нәтиҗәдә Горасат 500 квадрат метрлап түбәне койрып ташлый. Бүген җирле предприятиелар килгән зыянны саный. Җыештыру өчен махсус техникалар җәлеп ителгән. Юл буена ук чыгарып аткан калайларны алалар. Чүпләрне җыештырдык, бөтен калган профнастиларны алып куйдык. Җил белән шурмасын өчен бушаган профнастиларны алып куйдык. Хәзер җыештырабыз, чистартабыз. Алдагы бер көн ишендә Алла берсә бүгенге көн ишендә бетерәгә планлаштырабыз. Давыл район буйлап бер сәгатьләп котырган агачларны аудара яктырткычларга зыян салына, яшен электр үткәргечләр линиясе изоляторына ук суга. 9 йорт, бу 1500 кеше дигән сүз, утсыз калалар. 23:45. Утны төнлә 12 туларга 15 минутта бирдек, бик оператив эшләдек. Билгеле халык бераз кыенлыклар кичерде инде. Зыян күрүче үлем китем юк. Яларга инде һава торышы үзгәрәчәк, 12 градуска кадәр җылыта яңгырлар көтелми. Түбәләрне тәртипкә китерү һәм ныгыту өчен вакыт булачак. Азнакай районыннан Гүзәл Әлим ва Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Яңа ғасыр каналы. Бу районының кайбер авыллары утрауга әйләнгән. 6 торак пунктта яшәүче 1000-дән артык кеше читкә чыга да керә алмый. Зия елгасы юлларны күперне күмеп киткән, көймә белән коткаручылар гына ярдәмгә килә. Ни өчен бу атнада язгы ташкынның монда икенче дулкыны килә? Сәбәбе язда гынамы? Бу алалар зарлары алдагы репортажда. Менә шундый романтика хәзер бу районында 6 торак пунктны Зия елгасы аерган 2 ярда коткаручылар дежур тора, кешеләрне ярдан ярга көймәдә йөртәләр. Приехал к родителям навестить на майские праздники. Бәпки дигән авылга һәр елны кешеләр шулай машиналарын калдырып чыга алмыйчан машиналарын калдырырга туры килә. Бу коткару операциясен кинода күрсәтерлек, әмма хәл җитди. Зия елгасы 1 метрдан да югарырак күтәрелеп, бу районындагы 2 күпердә су астында кала. Урау юлга да ышаныч юк. Яңгырлар аны үтеп булмаслык итә. Нет объекта! Я боюсь, что вы не проедете там через лес! Да, не проеду. Шушы тышка хатлык су җитте инде. Батырды инде бөтенләй. Кешел булды бит инде. Ике атна юл булмагач тын бик авыр бит.
халыққа бетінді кіші ішке де жерей. Кімдір іштен ел ола балалар ұқырға ермей, милік документ ішлері де кешіктірілі, қуартылар қастаханаға әлігі алмай. Меня больная мать. Я не могу ее отвезти в больницу. Ғайып язғы ташу хәм яңғырлардағына түгілді жерлі қалық енәсі екі көпірді дүрісті зүлмәген. Олар юл білен бір тегізлікті болырға тиеш. Әмі ұзын субайларыны екі көпірге де жетсін деп, яртыға бөліп орнаштырдылар дей берді ешаушілер. Мужчин спрашивали рабочие, зачем мы пилили мост? Надо сделать мост на ровне, чтобы с плотном был дороги. Нам приказано. Жерлі түрәлер келісін ізбатлай. Проект бойынша ішленген көпірлер, олар міне соларға енді есептенген, олар су көтерілгенде су астында қалалар. Бос кеткесін, су түскесін, кері жүйлене башынан айындарлардан. Бүгін күнде ол көпірлерінің халдары әйбет, бірер атына бұл уақытта машиналар, харекетлер тоқталып тұра айынды. Ну, легче, наверное же, дорога тогда хотя бы сделать бы. Хотя бы на такой случай, потому что мост, я понимаю, это никогда не построит. Ел сайын қобатланған халге бұалалар олдан хастерлік көре. Завозим товары. Біз товарларына олдан алып қоябыз. Кіші язғы ташу уақытында күнде кереклі продукция білен толысынша тәмін етілсін деп, дороларда қойтарабыз. Киет, Козловка, Немчиновка, Русский шақлары бұ арайнында кемдегенде 6 тұрақпунт су қамалышында түрелер уақытлыша қиындықларға түзіп тұрырға, Урау ел тезден түзікләндіріліше кішілердің 70% енді түгәлленгенде. Бұ арайнында Айгүл Бәдірдинова, Камиль Меңғалиев, Яңа ғасыр каналы. Қазаның Голубятников урамында яшаушылар яқындағы көл созлыққа айланып барады біршіла. Енесі сауны білен машина еу орнынан бүтін пішіра хәм еуындық сулар шунда аға дейолар. Бүгін мұндай экологлар келді, оларының фикірі бошқа болып шықты. Тек дүрісілік кім яғында хәм оны кім ошықлай шақ? Айзат Шаймарданов. Озеры были чистые, мы в нем купались. Татьяна ханым әлегі күлді қойшын құйынғанын қазір қатырлемейді. Голубятников урамындағы бұсу енді шақты пішіраған дейіл. Исіннен өк сезіледі бізді. Приезжали на лодках тут. Элек мұнда кеме білен келіп суны шестаталар еді. Қазір бір ней ішлемейлер. Комары, мухи, пахнет. Шеркелер, шебеннер, куп мұнда сосы ескелі әлек бит мұнда оққышылар езі бүрейді. Балық тұтайдығыз ма, күйнайдығыз ма мұнда? Бұтымысы шырадық. Балық тұттық. Ләкин хәзер балықлар орынына бірді пластик шешелер юзіп үрі. Үрдәклер де сирек күріне. Күл янында бүгін бірнеше көпқатлы ер тұра. Әмі ярға ин яқыны мұнша. Әлігі саунынан тұтушы жетекші бізге документларын көрсәті. Күліні біз пішіра атмейбіз дейлер. Канализация, а это подача воды. Мына бұл біздің бені әбу шахар канализациясы. Біз ой сайын қойнар қам салқын суға канализация үшін төлейбіз. Приезжает откачка, у нас выгребная яма, откачивается все с автомойки, у нас все нормально. Покажете? У меня нет документов начальства. Көршідегі машина үй салоны вакилері де күліні пішіратмейбіз деп ауқланырға кірішті. Қазір оларына экология министрлігі вакилері текшір, әмі ішмәкерлеріне ғайыплерге ашықмайлар. Экологлар суны алып анализ ясадылар. Көрсеткішілер нормада түгір. Олар фикренше күлге яңғыр қиыларынан су аға. Сточные воды были загрязнены. Юллардан яңғыр қиыларына ағушы су мәдделері күліні пішіратқан. Әлігі яңғыр қиысы шелтері шахарны түзіклендіру муниципаль предприятиясына қора экологлар күлінің пішірануында нәқ шулар ғайыплі болырға мемкенде. Бұшынлапта шулаймын. Біз Қазан хакиметіне мұражағат еттік. Бұ участықты шақарының яңғыр құйылары шелтәрі ек, күлге біздің канализациядан су ақмай. Күліні пішіратушылар ашықланса, оларға 100 мүн сумға қадар штраф яны. Ойза Шаймарданов, Альбина Минабаева, Амир Залюшев, Яңа ғасыр каналы. Күнер жылыту білі мотоцикл таушылары тынышылықны бұзай, юхиди қызметкерлерінің статистикасын. Узған илғына да мототранспорт қотнашында 143 халекат тіркелген. Онда барлығы 12 кішінің ғымыр үзілі. Көп ұшырақта нәқ нәйкі тәгірмәшілі транспорт хұжалары өзләрі ғайыпледі инспекторлар. Бүгін мотоцикл білен мауғышылар юхиди қызметкерлері білен шырашты. Олар нәрсе хоқында сілеші. Олдағы сюжетті. Әлігі құтышқыш кадрлар тіләші районыннан онда бірнеше күнділік 42 яшлік мотоцикл ертуші зұр тезілікті Лада Калина машинасы білен бәріліші. Нәтижеде екі тәгірмешті транспорттан темір үйімі қала, әхужасы яқты дүния білен құшылашы. Ұлтылысынша тиішілі кейімді бұла транспортмен идарай тұқы құқы да мотоцикл өзі да закон негізінде тіркелген тек қызғаныш фажиғаның ғымырын алып кеті. Ұзған ел 143 халекетті 12 кіші вафат бұла бұқалының аяққа өзгәрті үшін юхиди инспекторлары қа мотоцикл сүйушілер ел сайын түгірек стәлияна жиылып сілеші. Сырау 2 яққа да көп дей, шарада қотнашушылар. Мәселе мотоцикл иелері өзлерін соқлау үшін транспортларына мақсус дұғалар орнаштыры. Юхиди инспекторлары мұның үшін штраф сала екен. Чүнкі олар тіркелмеген. Бұ дұғалар бұған ұшырақта инспекторлар өзлерін нечек тұташақсың. Бізді біт қызлар да көп үрі, оларына ояқларын өзлерін соқлау үшін ұрнаштыра. Татарстанның юхиди идарасы башлығы Ленар Габдырахманов барсыда закон негізінде болырға тиешті, лекен шолық вақытта тіркеу үшлерін тағын бір қат қорарға вағда бере.
Тек мотоцикл вертушілердің борсы законларға бойсыну яғында түгел шол техник тәлептерге туру келмеген, тіркеу номерлары болмаған тонықлықсыз вертушілер әлі де қола бере. Ондылар білен сөз қысқа болашақ дейлер. Дәулет тіркеу номерларынан башқа өзгәртілген түтін шығару жайланмалары болғанар, ЮХИДИ инспекторлары қоршында тоқтап тұрмай, біз андайлар білен қырыз сүйешәшек біз. Мен кесетіп қоям. Жай әлі башланмаған әшәкәр тынышлығын бұзуші мотоцикл құжалары сүзанға әзірлене енді. Футбол мүнші дүния чемпионаты тезлік яратушыларына бұрас ауызлықлар өзі. Тек ұзаққа ма, анысын статистика көрсетір. Нияз Рахман, Игорь Романов, Яңалықтар каналы. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының тіп шығарылышын қарайсыз алдағы минутларда. Қазанда түзету ішілері өзегі ашылды. Пока әлі біргіне кіші, олда болса ана шеті келген шуашыйдан. Туыра Ақрусан Сындинов. Тәуекел һәм қиыу спортшылар ярышы. Суға секіру бойынша қолғары ярышларыны Илдар Сафиулин қарап қайтты. Рустам Минханов Қазанда дүния көлем дәрежедегі стоматология қызметі көрсетуші өзекте де болды. Ол пациентларыны мәжбүри медицина минияты системасы бойынша да қабыл етті. Өзі қызметкерлері президентқа өзлерінің сайтын көрсетті. Оның аша білгішке өзіңе оңайлы уақытта шеттен тұрып языларға һәм онлайн режимде консультация алырға мүмкін. Өзек узған елінің күзінен берлішілі һәм 13 мыңға яқын кішіні бушлайда қабыл етерге үлгерген. Рустам Минханов Татарстанда ең заманша жиһаздар орнаштырылған медицина өзеклерінің барлыққа келуіне оңай бәя берді. Олар елый, сулый һәм сөйләше Қазанда урнашқан Эйдис компаниясы бүгін үз эшләнмәләрен республика президентына күрсәтте. Биредә медицина өчен робот-симуляторлар җитештерәләр, микроэлектроникадан алып, әзер тренажерга кадәр. Олар ярдәмендә табиблар авырларга дөрес диагноз куярга өйрәнә. Машиналарның елавын Альбина Сәлгәрәева күреп кайтты. Кузин ашып ема куллары, аяклары қолсыры, юрегі тебе сулыш ала. 5-ші буын робот-симулятор 200-ден артық функция башқара. Оларыны олға таба тағында артырырға мүмкін. Хазіргі минутларда жетіштірінің соңғы этабы. Юрекке массаж жасағанда роботтың өзін нешік хиситуын текшірелер. Эйдис компаниясы бұл үнәрште 6 ел ішілі. Кішкіне микросхемалардан башлағанлар бүгін енді әзір роботлар. Если он Мерседес, то у нас здесь примерно 80% Мерседес, 20% уже Роллс-Ройс. Ішілерін бүгін республика президентына көрсеттілер. Медицина үшін робот жетіштіруші мұндай компаниялар дүнияда барлығы 5. Россияда бірден бір, Қазанда орнашқан. Сотып алушылар, медицина университетлары һәм сәламәтлік сақлау учреждениелері, президент техник ярдәм көрсету мүмкіндіклері хақында қызықсынды. В России, например, единственные производители линейных магнитных двигателей. Это 24 магнитных катушки, управляются нашими. Да? Это инструмент, магнитный хирургический инструмент проходит в этой зоне, и он выталкивается, сталкивается с очень тонкими усилиями, которые необходимы для руки хирурга. Барлық ішленмелерінің патенті бар. Береде эндохирургия, ошығыш медицина, эндоурология, гинекология, хам, акошерлық, нейрохирургия, үлкелері үшін тренажерлар бар. Біздің инженерлар, табиблар білен қазір енді бір тілді сөйлеші. Оларға медицина тұрмағының барлық нішкеліклерін үйренерге туры келді. Бұл роботлар тулысынша диерлік табибларға мережеғат етуші пациентларға ұқшаш. Оларны дауаларға үйреніп, білгішлер ауруларға дұрыс диагноз қойыда тәжірибе туплай, хам кіші ғұмырын соқлап қала ала. Альбина Сулгарева, Марат Зейдуллин, Яңалықтар Астыртын. Қазанда мәжбүри эшләргә хөкүм ителгән граждандар өчен төзәтү үзәге ачылды. Ул 200 кеше өчен исәпләнелгән. Анда беренче тапкыр гына җинаят кылучылар эләгәчәк. Ул элеккеге яшүсмерләр колониясында капиталь ремонт уздырылганнан соң эшли башлады. Яңа үзәктә яшәү өчен шартлар нинди? Тулырак Руслан Хысындинов. Мәжбүри эшләргә хөкүм ителгән граждандар өчен мондый үзәк Россиядә 11-нчесе, ә Татарстанда 1-нче. Безнең илдә язаның әлеге төрен узган елның 1-нче гыйнварыннан куллана башладылар. Мәжбүри эшләр 2 айдан алып 5 елга кадәр билгеләнә ала. Яңа үзәк 200 кеше өчен исәпләнгән 150 иратка һәм 50 хатын-кызга һәм барлыгы биредә 24 кеше эшләячәк. Свободное время можно делать. В принципе, все, что хочешь. Хәзерге әлеге үзәктә бердән бер тоткын утыра ул Шуашстаннан Евгений Плотников. Аны сугышкан өчен 116 мәддә буенча 11 айга ирегеннән мәхрүм иткәннәр. Ул үзенә билгеләнгән шартларны үтәмәгән һәм аны шуның өчен 2 айда 28 көнгә мәҗбүри эшләргә җибәрәләр. Күрше республикада төзәтү үзәге булмаганлыктан Татарстанга озатыла. Хәзер Евгений атнасына 5 көн машина юучы булып эшли. Хезмәт хакының 5% хөкүмәткә китә, калганы үзендә кала. В принципе, да, скучновато.
Дұрысыңын айткенде, бір аз күңілсіз іштен қойтқаш, өз машақатларыма шыман қойшақ уақыт өткені сезілмейді. Бүгін яңа өзбек білен жетекшілер де танышты. Берді телевизорда, интернетта бар ең мұхиме тұтқынлар қағиды бұзмасын 60 видеокамера шул мақсаттан орнаштырылған. Шартлар бігейбет. Біз енді мұнда еш өсмірлер колониясы біткеш, аны сақлап қалалдық. Бір нәрседе мұнда таралмады. Бүтін әйбірсі орнында. Әлі көп әйбіріне оласы бар, керекмеген әйбірлер бар мұнда, шулық егазалар. Кішілер үшін бек көп үшіленген ремонт біз көрәбіз дейінде бөлмелер, кроватлар, ашханалар үшіленген. Россияда бір ел ярым ішінде 1000 кішіні мәжбүрі ішлерге азатқанлар аның несесі Қазанда үшілі ешегі суд қарарына бәйлі. Руслан Қысындинов, Әмір Залюшов, Яңа ғасыр каналы. Футбол бойынша чемпионат уақытында Қазанда үлішше қырыза конышлайшық. Орағы көбек спиртлы ішімліклеріне пыяла сауытларда сатуына шеклейлер. Бүгін шул хақтағы документіні премьер-министр Алексей Песошин имзалаған. Алкоголь сату шәхәрінің бірнеше орнында тыйылашақ. Бұ Қазан арена стадионы тересі, өзе курамнар, шул есептен Бауман, Тимир йол, аэропорт һәм автовокзаллар. Шулай ук Қазан ғайлә үзәге янындағы фанатлар зонасы да. Волонтерлар юл көрсетешек. Футбол бойынша дүния чемпионаты уақытында шетел қонақлары һәм туристлар белән эшләү алар җилкәсенә төшәчәк. Зур ярышлар чорында Казанда 2000-дән артык волонтер эшләячәк. Универсиададан соң алар хезмәтендә алга китеш зур дип белгечләр. Кая ничек барырга һәм ничек ярдәм итәргә? Волонтерлар эшенең нидән гыйбарәт булуын Нияз Рахман ачыклады. Сто аралашу ашы күңілі болу хам тілләр білеу волонтерлар ие болырға тиешілі бұ ең мұхим тәләплерінің бірсе. Конфедерациялар кубығында ештерден алып 80 ештегілерге қадар үшләді. Амна футбол бойынша дүния чемпионаты уақытында олар ике түске бөлінәшек. Қызылар ұйыштыру комитетіна болуша, әзенгерлер шахар волонтерлары. Қазан арена терасында нәк мына қызылларын ұшыратырға мүмкін болашек. Ерікті ярдәм етушілер башқаларының 50-ден артық объектінде қызмет қояшек. Волонтер будут оказывать содействие. Волонтерлар бірінші ширатта ярдәмге килерге тиеш. Қоя хам нишек барыға стадионға күрі хам шығы юлларын жайлы хам умайлы итіп оңлату алар бұрышы. Ұйыштырушылар фикірінше футбол бойынша дүния чемпионатына сойлап алынған волонтерлар узған елдағылардан ойырылады. Бірінші ширатта өз ішінің ұстасы болу білен, шеттілерді сөйлешу, медицина юнәліші бойынша білімлі болулары білен. Ну все там, вплоть до того, что я не знаю там. Бір сөз білен айткенде олар барысын даңлата алашақ. Нәк шундайлар топланған. Хатта қоя һәм нишек сувенирлар сойларға болышу, кишлерін шәһәрдә дөрес юл күрсәтү кебек вазифалар олар борышы. Волонтерлардың эшләре шактый тыгыз була. Чемпионат барышында олар ялсыз эшләячәк, ә инде ныклы хезмәткә киләсе атна башында ук тотынашаклар. Нияз Рахман, Рабзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Волонтерлар чемпионатқа танықлары жиңу күнін әзірлені. Шалада бүгін оларыны шестарта юа башладылар. Башта ремонтлай ешақлар, онары бұярға планлаштыралар. Үшілер бүгін Ватан Ана хайкәлінді түзіклендіре. Ол хәм бой жетметірған орынларда мақсус техника шақырталар. Бәйрәмге қадар парк ортасындағы оғаш сәхнеді яңарырға тиеш. Түп шараларға мында мінгіліп күшіні күтелер. Әлігі сағатке ұшынды мәқлімі спорт яңалықларын менім коллегім Елдар Сафиулин жеткірір. Елдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгел. Қазанда бұл күндерді нинди ярышлар өтті? Әлемінен бірнеше минут өткенде Қазанда суға секіру бойынша дүния көлеміндегі ярыш башланды. Мұнан тыш гимнастика салаларда жеңімге тағы оқыла. Спорттағы бұл һәм башқа яңалықлар турында қысқа рекламадан соң дәвам етербіз. Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Радио тапшыруларын бергә әзерлибез. Сез яраткан җырлар, җәһәт хәбәрләр, безне сайлаган өчен тыңлаучыга рәхмәт сүзебез. Болгар радиосы. Без Татарстанда беренче. Ни өчен бәрәкәтле маркасы? Чөнки ул тәмле. Чын, натураль. Димәк, файдалы. Кыйммәттә түгел. Тәмле, файдалы, арзанлы, бәрәкәтле сөт һәм сөт ризыклары. Һәр кем өчен сайлау бәхете. Успейте воспользоваться государственной программой «Первый и семейный автомобиль» в Канавто на Мусина и получите выгоду до 203 390 рублей. Канавто, Мусина 37, 230 30 30. Отборный премиум. С морской солью. Выбери свои семечки от Мартина.
Мы победили конкурентов. Бери Nissan по старым ценам. Сигнализация с автозапуском в подарок. Телефон в Казани 4 5 3 1. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Ты имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Доступнее не будет. В автоцентре марка новый японский Datsun всего за 79 тысяч рублей. Узнайте подробности по телефону 4 5 3 7. Только в мае в аквапарке «Ривьера» сезон выгодных цен и сладких подарков. Спешите видеть! Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво!» Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. Ощути энергию и мудрость древнего боя. Чемпионат Европы по тхэквондо в Казани. С 10 по 13 мая. Сильнейшие спортсмены из 50 стран сойдутся в поединках за звание лучших. Дворец единоборств «Акбарс». Ход свободный. 0+. Бүгін Қазанда бірнеше турнир башланды. Суға секірушілер дүние көлеміндегі ярышта ұсталықларын көрсетті. Бірінші стартларына біз де қарап қайттық. Бүгін Қазанда суға секіру бойынша дүние сериясындағы стартлар башланды. Дәрежелі спорт шарасы 6-шы майға қадар башқала біздің су спорт сарайында ұза. Бұл қызықлы ярыш түрлерінен саналы. Онда көрсетме шығышларына да күй сынашыларында көрерге мүмкін. Дүнияның 14 елінен 70-ке яқын қатынашы келген. Олар орасында дүние көлем чемпионатларда жеңушілер, олимпия ойындары призерлары бар. Спортшылар айрым һәм парлы түрлерде шығыш жасай. Суға секіру биіктігі 3 метрдан алып 10 метрға қадар. Есіңізге түсіңіз, дүние сериясындағы ярышлардың бірінші, екінші этаплары Қытай, Япония һәм Канадада узган иде. Гимнастика столары Россия күләмендәге ярышта усталыкларын күрсәтә. Бу спорт чарасы бөек җиңү көненә багышланган. Бу көннәрдә нәфис гимнастика столарында Казанга җыелды. Җиңү көненә багышланган Россия күләмендәге турнир уза. Бу спорт чарасы 9-нчы тапкыр оештырыла. Илнең 40 шәһәреннән 30 команда килгән. Барлыгы 8-гә якын спортчы Казанда усталыкларын күрсәтә. Алар арасында Татарстан спортчылары да мавыктыргыч ярыш төрләрендә якыннарын җиңү белән шатландырган була. Бу тәрбия ягыннан бик каты минемчә тәсир итә, чөнки төрле буыннар бергә тоташып, менә кем нәрсә өчен әнә шул сугышта булу, аларның сугышчылары нәрсә өчен булганы күренеп тора, билгеле була. Тиздән Казанда тэквондо буенча Европа чемпионаты үтәчәк. Татарстан спортчыларын да лаеклы чыгыш ясарга әзер. Якташларыбыз бүгенге көндә күнегүләр белән мәшгуль. Аларның максатлары бары тик җиңү яулау. Иң көчтілер орасында Татарстанданын 2 спортшы яқыларға зірләне. Юлия Мөйц жилма командада 67 килограмм үлчем категориясында шығыш ясайшақ. Бүкіннерді ол Шалы шәһәрінде жинларда көнігілер өткәрі. Рафаэль Камалов 87 килограмм үлчемді күй сынашыға зірләне. Бізді бетінде адбор баловы системы бойынша енді. Мына біздің Рафаэлінің қазір мына бұл выступлениесінен зависит көп олимпийский адборға ләгірген может ол. Әлігі әмін әшінді еңалықлар едік. Тибарғыз үшін рәхмет. Алдағы елкіндергіз файдалы матур өтсен. Исен сау болығыз. Сәлем, сез хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирдә һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күп әтелисезме? Данил Майстер моны шуңа ашырыр. Май айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан, Бастан, Урама 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервис мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта, Бүгелмә, Баулы, Аснахайда, аяз һәм болытлы һава. Температура 12 градуслы. Төньяк көнчыгышта түбән Кама Актанышыла бугада куяшлы 12 градус. Төньякта Минзеле, Эгерче Менделеевскийда ойзу чан булатлы хава. Йом төшүннәр көтелми, температура 12 градус. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта куяшлы булачак. 13 градуска кадәр җылы көтелә. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Перледә алмашыну чан булатлы хава. Температура 15 градус. Үзәктә Чистай, Нурлы, Аксубайда куяшлы һәм ямшымсыз. Температура 14 градус. Алда көннәрдә һава торышында нық үзгәрешләр көтелми. Шулай ук җылы булачак. Сезнең игътибарга тагын бер файдалы мәгълүмәт.
Хава тұрышыны иғанашысы Челны Кировиц жауаптылығы шекленген жамғияды. Кировиц тракторларына капиталь түзіклендіру қызметі көрсәді. Кай-700, Кай-701 тракторлары білен оларға запас частьлер жетіштіріп сота. На предприятии «Челны Кировиц» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировиц» – легендарному трактору вторую жизнь. Катаракта? Пора забыть о ней навсегда. Только сейчас лечение катаракты за 37 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз» 273-17-17. Топ-шурной иғанашысы «Третий глаз» – шахси офтальмология клиниксы. Телеген харкимне тулы диагностика узарға, хамен офтальмологик жихазлар ярдаминде дауланы утарге шақыра. Қозан шахары спортивны 3 адресы бойынша рахимдегіз. Башқылабыз Қозанда қуяшлы хам еомшымсыз. 13 градустан 15 градусқа қадар жыла. Күнякүн шығыштан орта жәтізілікті жел. Атмосфера босымы тіркіміш бағанасының 764 мм шкеледі. Хауының шауыштырма шадымалығы 48%. Магнит толқыны күтілмей. Әлігем нәшулар, сізінің хауатырышы білен Альбина Шықаповы таныштырды. Еларығыз яқшы, хәм көңілі өтсін, сау болығыз.